Франция Экспо 2017 көрмесіне қатысатынын ресми түрде растады. Бұл уағдаластыққа елбасының Парижге ресми сапары кезінде қол жеткізілді. Нұрсұлтан Назарбаев Франсуа Олландпен кездесіп, жоғары деңгейде келіссөздер жүргізді. Француз көшбасшысының өткен жылғы Астанаға жасаған сапары кезінде қол жеткізілген келісімдер сараланды. Екеуара ынтымақтастық дами бермек, сонымен қатар бірнеше құжатқа қол қойылды. Сапардың маңызы жайлы әріптесім Мұхтар Ыбырайым тарқатады. Екі ел ынтымағын кеңейткен сапар тарихи һәм экономикалық мәні зор. Бәрінен Нұрсұлтан Назарбаевқа деген қошемет ерекше. Салтанатты қабылдаудың ең биік мәртебесіне лайық құрмет көрсетілді. Францияда мұндай ерекше рәсім ең мәртебелі меймандарға бұйырады екен. Мемлекет басшыларын салтанатты түрде қабылдаудың дәстүрлі мекені атанған мүгедектер үйіндегі ресми бөлім француз басшысының қатысуынсыз өтеді. Сондықтан елбасын парламентпен байланыс жөніндегі мемлекет хатшы мен Париж әскери губернаторының өкілі қарсы алды. Республикалық гвардияның тағы бір топ сарбаздары Францияның бас ғимараты Елисей сарайында сап түзеді. Салтанатты рәсімнен келген Нұрсұлтан Назарбаевты Франсуа Олланд осында күтіп алды. Астана-Париж диалогы дағдарысқа қарамастан дамудың даңғыл жолында келеді. Екі ел көшбасшысының мүддесі ұқсас бұл тұрғыда. Жиі жүздесуі де сондықтан. Соңғы 3,5 жылдың ішінде 5-ші рет кездесіп отыр. Елисей сарайында стратегиялық әріптестікті одан әрі өрбіту үшін бас қосты. Париж Астананың маңызды сауда серіктесі және инвесторларының бестігіне кіреді. Былтыр тауар айналым 6 миллиард долларға жуықтаған. Елімізде Францияның еңірі 130 компаниясы жұмыс істейді. Инвестициялар көлемі 12 миллиард доллар шамасында. Франция Қазақстанның саяси һәм экономикалық реформаларын қолдайды. Париж ұлт жоспарын жүзеге асыруда сарапшыларын жұмылдыруға дайын. Бастысы әлемдік экономикалық тұрақсыздық жағдайында инвестициялау бәсеңдемек емес. Серіктесел индустриялық және инфрақұрылымдық жаңғыртуға қатысуды тұрақты түрде жалғастырады. Бүгінгі келіссөздер жаңа сапалық деңгейдегі міндеттерді шешуге дайын екенімізді дәлелдеді. Бұл арқылы машина жасау, көлік пен коммуникация, жоғарғы технологиялар, инновациялар, ғылым-білім және мәдениет саласындағы ірі жобаларға асырылады. Біз сіздің елдің диалог үшін ашық, жаңа жетістікке әзір, сенімді серіктес екендеріңізді көріп отырмыз. Бұл сапар жемісті жұмысқа ортақ қыласымызды арттырып, бірлескен жаңа қадамдарға жол ашады деп үміттенеміз. Франция Экспо 2017 көрмесіне қатысатынын ресми түрде растады. Арнайы шартқа қол қойылды. Бұдан бөлік тағы екі құжат қабылданды. Келісімдер білім беру мен ғарыш саласын қамтиды. Франция Қазақстанмен стратегиялық әріптестікке қол қойған кәрі құрлықтағы алғашқы мемлекет. 2008 жылы бекіді бұл келісім. Бүгін екі ел лидерлері бірлескен декларация қабылдады. Жоғары деңгейдегі келіссөздердің қорытынды құжаты. Қазақ-француз ынтымағын нығайтуға қосқан үлесі үшін Нұрсұлтан Назарбаев Франсуа Оллландқа бірінші дәрежелі достық орденін табыстады. Ұлттық деңгейге көшкен екі елдің ынтымағы тек өрби бермек. Сапардың басты мұраты да сол. Бұрынғы уағдаластықтарды бекемдей түсу, серіктестіктің жаңа жолдары мен сара жолдарын айқындау. Бұл орайда қос ел лидерінің ойы да мақсаты да жүзеге асып келеді деуге негіз бар. Мұхтар Ыбырайым, Қанат Әбілдин, Руслан Жәкеев, хабар, Париж.